Жаңарған мемлекеттік басқару жүйесі екінші республика моделін жүзеге асыруға оң серпін береді. Президенттің өкілеттігіне қайта сайлану құқығынсыз 7 жылдық бір мерзімді енгізу демократиялық зайырлы мемлекеттің жарқын көрінісі дейді көпшілік. Бұл ұсынысты мен құптаймын және қолдаймын, себебі президент 7 жылға ғана сайланады. Осы кездегі бастамалар мен идеяларды, тың жоспарларды атқарар. Келесі келген адам біздің жаңа Қазақстан үшін басқаша, өсіп келе жатқан ұрпақ үшін тың жұмыстарды атқарады деген ойдамын. Бұған дейін ондай ұсыныс Орта Азияның президенттерінің арасында болмаған. Өйткені біздің президентіміздің бағдарламасына сәйкес жаңа Қазақстан жаңа өзгерістер болуға лайық деп ойлаймын. Астана атауы барлық жастарға, осы жерлестерімізге жағымды естіледі және Нұрсұлтан қаласы болып ауысқан күннің өзінде барлығымыз барған кез Астанаға бара жатырмыз, Астанадан келе жатырмыз деп айтамыз. Сондықтан Астана болып ауысқанына негізі толыққанды келісемін. Билік мұрагерлік емес, президенттің 7 жылда бір сайлауын дұрыс деп ойлаймын. Бұл демократиялық мемлекеттің айқын көрінісі. Мен туғаннан еліміздің астанасы Астана деп аталып келеді, сондықтан маған сол атау ыстық.